14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум, ағайын. Сырым Әуез хан. Айтқанын істейтін, істегенін айтатын журналист. Қорқыныш барша адамзатқа тән сезім. Батырлық ол қорқыныштың жоқтығы емес, қайта сол бойдағы қорқынышты жеңу деген сөз. Біз өмірде әр түрлі нәрседен қорқып жатамыз. Көзіңе бірдеңе елестеу, бастырылып қалу, болмаса тағы да басқа бір тылсым дүниелер бізді қорқытып жатады. Біреулер оны жынмен немесе көз тиді деп әртүрлі нәрсемен байланыстырады. Ал оның шынайы себептері қандай? Бүгін сол сұрақтарға жауап беріп көреміз. Сіздермен бірге Сырым Стори бағдарламасы. Бізбен бірге болыңыздар. Сырым. Тұрса айналайын, не ұйқы? Ұйқы дұрыс болмады ғой соң. Үйлерің бір түрлі ғой. Үйге жақында келгенбіз ғой біз. Бәсе жаман түс көрдің. Үйдің қазайыны тәуіп па, бірдеңеге бір түрлі кісі екен өзі. Бәсе сондай ойлаймын. Өзіңді екі кештің ортасында ұйықтап қалдың ғой сен. Шаршадық қой, кеше келіп қайттым. Сырым, кухняда тамақ бар, мына жақта домбыраң тұр. Тамағын ішіп алып, өзің дайындалып бер, жарай ма? Мен досымның жаңағы машинасы бұзылып қалды жолда. Соған тез барып келе қояйын. Қуасың ба? Біреу дайындалып жатыр ғой, сол үшін келдім ғой сен үшін. Сырым, тез келем ақыл ма? Ренжімеші. Тез келем. Бош тез. Болады. Мына үйде өлтірілген. Тәуіптен алыпты. Оларда бір алмайсың ғой. Несі білесің? Осы үйге келгелі бері бір көңіл күйім түсіп, бір діңкем құрып, сондай болып жүрмін, шаршап бірдеңе болып. Ұнамай жатыр маған ше. Сонда бір үйлер болады ғой, осындай үйде болып көрдіңіздер ма? Көріп тұрсыздар ма? Осы жер. Қазір күте тұрыңыздар. Біреу кеп қалған сияқты қазір. Бар көңіл күйім. Кет қалмаңыздар, үйде е су жоқ екен ә не болды тұнжыраған үй ана кім кетіп қалды айсқа дайындық жоқ күн әсіремін деді ғой Ассалаумағалейкум. Жақсы, жақсы. Аға, оған енді жағдай болмай жатыр. Сәл шыдаңызшы ағайын, кішкене алда айтыстар нелер бар ғой, енді бұйыртса қайтарамын ғой аға. Қайтарамын аға. Болды, жақсы аға, қайтарамын бұйыртса. Сонымен қыздар, жігіттер, не істейміз? Жалғыз, қараңғы түн жылаған бөлмеде ішіпісіп отыр ғой. Өзім айтқандай түн жылаған түн жылаған үйім бар. Бір түрлі екен, бір тәуіптен алдықпын ба? Менің достарымды тапқан екен алатын еді. Жағама қолдың тигенін жалғыздық сенен көремін деген сияқты. Жалғыз болсаң жаман болады екен. Е айсқа дайындық жоқ. Е су жоқ. Су мұрай келсе су құриды деген. Бұл жерде кімнің сұрағы мұра екенін ала біледі енді мен өзімді ондай деп ойламаймын бірақ мына үйде біреулер бар ма бізден басқа бір түрлі ше қорқынышты кәдімгі осындай кезде не істеуге болады екен жалғыз болсаң кәдімгідей тұнжырап тұңғиыққа батып кетеді екен қайғы деген тұңғиық батасыңды кетесің қорыққанда айтылатын дұға
أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. Алланын қаһарынан және оның жазаларынан, оның құлдарының зұлымдықтарынан және шайтандардың азғырулары мен олардың маған жақындауынан Алланың кемел сөзіне сыйынамын. Кімнің баласы едің осы? Үстазымыз деген. Оған шырылдап отырған. Естаршы өзің кім? Хан. Кім бар мұнда? Біреу ма? О, ассалаумалейкум. Міне кесеке. Келіңіз, үй осы міне көрілетіңіз. Жақсы екен. Сәке. Мына балаларыңыз е. Сол балаңыздың даусына келді ме? Қатты шылдап жатыр ма? Осы менде де сол балам болғаннан кейін осы алғашқы балам ғой енді. Күні түні жылайды, күні түні біздің мазамыз алады. Енді мен алғашқы ұлым болғаннан кейін енді неше түрлі уайымдап жаңа емшілерге апардық, қазақи емшілерге апардық. Енді емдей алмады. Жаңа күйе жақтырдық, көз мұншақ барлығын жаңағы омыртқа ілдік. Енді аға енді сізден бір көмекке қажет болып тұр. А бұл енді жедел жәрдем шақырып көрдіңдер ма хабарласып? Иә, келді жедел жәрдем барлығы емдегендей болады, бірақ тағы да 1-2 сағаттан кейін осы қайтадан басылып. Оның диагнозы несі қойылмаса ол басылмайды ма? Сонда оған көз деген шығар. Негізі қазір көз сүю деген көп болып жатыр ғой. Сол бұныған дем салу керек негізі. Имамдар, мен таныс бір имам бар еді, хабарласып. О, жақсы аға, ойбай. Соған хабарласып көрейінші, е? О, аға, осы сізді Құдай жібергенде ғой. Солай шығар, енді Алла тағала көріп тұр ғой сіздердің халдеріңізді. Қазір хабарласайық. Көрдіңіз бе, тағы да жылап отыр. Ассалаумалейкум аға. Қандай, жақсы ма, амансыз ба? Аға, қолыңыз бос па? Мында бір үлкен бізде шұғыл шаруа болып отыр еді. Мынау бір бауырымыздың баласы қатты ауырып қалған екен, күнде шырылдап жылайды екен. Жақсы жақсы, қазір аға, мен сендерді көремін. Алла разы болсын аға. Аха, Алла разы болсын. Болды, келеді ме екен? Қазір нені жазып жүрші? Ой, рахмет аға. Ой, қазір жазып жүрейін. Осы жерде мына кісінің жаңа баласы не ғой, соған бір дем салып бер. Өлі бізде келді. Осы болған ба? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم мысалғаннан кейін кәдімгі жақсы болып қалды. Кәдімгі мына ағаларымыздың да мына бауырларымыздың жүрегі тынышталып жақсы болып қалды. Енді бәрімізге де енді білу керек қой, сізге бір ауыз сұрақ қойып біліп алсам деп едім да. Басымызға бұндай мәселе келген кезде не істеу керек өзі? Бала неге бұлай шырылдайды? Ол өзі жаңағы біреулер көз сүйді деп жатады, біреулер жаңағы жынмен байланыстырып жатады. Соны қалай анықтаймыз бұны? Қай кезде дем салу керек, қай кезде салмау керек соны? Енді Ернар Мәжен талайға дем берген имам. Құран бұл тірі адамдарға тура жол, ауыр кісілерге шифа. Бұл Құранның да қасиет бар. Сондықтан да қандай жағдай болса, тек қана біз ауырғанда ғана емес, жаңа қорыққанда ғана емес, біз кәдімгідей күнделікті уақытта да өзімізге иншалла пайғамбарымыз сауса көрсеткендей дем салып Құранның белгілі аяттарын оқып, әртүрлі кесірге сапаттан, жамандықтан сақтанатын болсақ, бұл иншалла оның ешқандай артықшылығы жоқ, пайдасы болмаса, зияны жоқ. Сондықтан да бұл мұсылман баласы білу керек болған нәрсе. Ал енді сіз айтып отқан секілді жаңағы маңдайына күйе жақты, омыртқа ілді, анау үйтті, мынаны сүйтті деген секілді нәрселердің бәрі, оның бір аса бір пайдасы жоқ дүниелер. Себебі пайғамбарымыз сам айтады, егер бір кісі мынау мені бір нәрседен қорғайды деп бір нәрсеге іліп қоятын болса, Алла тағала ол кісіні панасынан шығарып сол нәрсеге не істейді дейді, тапсырады дейді. Сондықтан да оның ешқандай жаңағы өкінің қауырсыны, қасқырдың тісі деген секілді, аттың тағасы деген секілді нәрседен ешқандай пайдасы жоқ. Қазақ күн көркіремесе бісміллә демейтін халықпыз ғой, өкінішке орай. Сондықтан да бұндай жағдайда әр уақытта Алла тағаланы еске алатын болсақ, Алла тағаланың күші шексіз. Бұндай жағдайда қорққан жағдайда әсіресе жаңа ла хауля ва ла қуата илля биллахил алийил азим деп бүкіл нәрсеге толық күші жетуші ұлы болған Алла тағала деп біз дұға оқып сүйенетін болсақ, Алла тағала бізді иншалла дала тастамайды. Осы мәселелерді ұмытпауымыз керек. Балаға сол көз тигенін немесе жынмен байланысты болғанын қайдан білеміз? Ол кезде не әрекет жасау керек әуелі? Енді алғашқы көмек деген болады ғой дәрігерлер. Әрине, бала шырылдап жылағаннан кейін адам өзі сасық болады, не істерін білмей қалады. Сондықтан да көп жағдайда енді балаға қарау керек, сарғайып бара жатыр ма, немесе жаңағындай арқасы қарайып бара жатыр ма деген секілді. Егер иә, рас, ол көз тию деген нәрсе бар. Өйткені пайғамбарымыз назар көз тию ол ақиқат деген.
Сондықтан да бұндай жағдай болатын болса, және кімнің көз тигенін білетін болсақ, біз сол кісіге дәрет алғызып, сол дәрет суына жуындыратын болсақ, иншалла бұл не болады екен? Тез айығуына себепкер болады. Бірінші ем сол, иә. Ал енді көз тигенін білмейтін жағдайда болған болса, онда ол адам белгісіз болса, иә. Адам белгісіз болса, қалай неден болған белгісіз болатын болса, ол кезде енді Құран Кәрімдегі арнайы бізге түсірген муауазатайын деген сүрелер бар. Бұл фалақ пен нас деген кезінде пайғамбарымыз дұғалаған сондай бір қиын бір жағдайларда осы сүрелерді оқыған деген сондықтан мұсылман баласы осыны білу керек. Өйткені пайғамбарымыз айтады, дұға мұсылманның қорғаны. Дұға мұсылманның қаруы дейді бауырым. Бір кісіге жын кіріп кетті деген бір әңгімелер естіп жатады. Содан енді қорғанғысы келеді. Сол енді бір жын адамның маңайына жолымау үшін не істеу керек? Қандай жағдайда кіреді өзі бір содан? Енді адам баласы болғаннан кейін қауіп, қорқыныш деген нәрсенің болуы табиғи. Бірақ сол үрейге адам баласы беріліп кетпеу керек. Қорыққанға қос көрінеді дейді қазақ. Табиғатымызға сай әжетханаға кіреміз. Сол кезде де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жын шайтандардан болған жаңағы ерінен де әйелінен де сенен пана тілеймін деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы дұғаны үйреткен. Одан кейін мынау апақ сапақ уақытында қызылдеңгерде бұл жын шайтандар жайылуға шығады екен. Сол кезде пайғамбарымыз айтқан балаларыңды ойнатпаңдар, үйге кіргізіңдер деген. Одан кейін жаңағы күресін төгуге барған кезде де өте сақ болып Алла тағалаға сыйынып барып иә жаңағы жүкті әйел баласына, қыз баласына, кішкентай баласына қорқып болатындай, үрейленіп болатындай балаларды жібермегеніміз дұрыс болады осындай жағдайда. Сондықтан да дініміз бізге жаңағы пайдасы жоқ, адамға зиян тиетін нәрселерден аулақ болып, пайдасы тиетін, қайта қуандыратын. Мысалы, не үшін пайғамбарымыз біреуге күлімсіреп қарау садақа деген. Жылы сөз сөйлеу садақа деген қарап тұрсаң, адамды қорқыту емес, адамды шошыту емес, үрейлену емес, керісінше жанына жылу сыйлау, қуанту. Бұл сауап болып есептеледі. Ал енді қорқытып, үрейлендіру, шошыту бұл дінімізге қайшы дүние. Сондықтан да бұндай нәрселерден барынша аулақ болғанымыз абзал болады. Содан мен Ернар имамның ақылымен Құран оқып, сосын намаз оқып, өз өзіме дем салдым. Жалғыз қалғанда Алланы еске алсаң, мүлде жабықпайды екенсің. Сырым бауырым, ассалаумағалейкум. Уағалейкум, қалай жақсы болсаң. Біз не жақтан неге жүрсіз? Анысы жақпа? Е. Бір досымның үйіне келдім ғой қонаққа. Ха. Оған не болды? Кебет па айтқан енді алып дегендей. Мына үйге келдіңіз ба? Иә, осы жерде осы жерде тұрасыз ба? Иә, мына үйде тұрам. Жүрсеңізші үйге. Жүр. Мына істеп шығыңыз. Шай ішіп қайтайын. Иә, үйді көрсетейін. Ал сырым бауырым, кел. Қонақ бол. Ой, рахмет. Үй осы. Әлбетте кен жақсы. Жақсы болды. Дұрыс болды. Айтыс болайын деп отырмын. Талғат Жорабаев. Көрмегені жоқ әнші. Иә, жақында бір айтыстар бар еді ғой. Соған дайындалып, досымның үйіне кіргем. Мына досыңыз ба? Досым болғанда бағана шығып кетті ғой. Иә, иә. Мен көршім ғой ол кісі. Сол көршіңіз екен. Бірақ мына үй біртүрлі екен. Бұрын енді бұлар жалға алып тұрып отыр ғой. Білмейсіз ба, баяғыда бір тәуіп пе біреудің үйі болған екен бұл. Иә, біреулер жүретін әйтеуір. Бірақ мен былай қатты араластығым жоқ еді, бірақ біреулер жүретін. Тәуіптің үйі ме бірдеңе екен. Бір үй тұнжыраған біртүрлі бір. Бір түсініксіз адам ақылына сыймайтын нәрселер бола ма? Жаман мен қорыққан екен. Қорыққанға қос көрінген болған шығар. Сондай ма, әйтеуір ұйықтаған кезде де бір жаман ұйықтадым. Шошып, неше түрлі түстер көріп, бастырылып деген сияқты. Үйдің ішінде де бір жаман бірдеңелер болады. Соны сіздің кезіккені жақсы болды, қайта кішкене бір таныс адам болып көңіл көтеріп. Ол нәрселерден қорқамын. Сіздерде басыңызда ондай бір не болған жоқ па? Сондай кезде не істейсіз жалпы? Енді менің басымнан көп оқиғалар өтті, бірақ бір керемет бір баяғыда бір студент болып жүрген кезде бір осындай бір қорқынышты бір оқиға өткен болатын. Айтып берейін оны. Не бір қызық бар дейсіз ғой? Иә. Баяғыда бір достарым болатын. Сөйтіп достарым келіп айтады: "Талғат, осы сен жаңағы ғайыптар әлемі, жындар әлемі дегенді қалай түсінесің? Сондай нәрсеге сенесің ба?" деді. Ондай нәрсе әрқашан да қызық қой адам баласына. Иә, иә. Айта ғой әңгімең, не ол жағдай болды? Айта ғой. Сөменен ол айтты: "Мен үйде бірдеңе бар сияқты" дейді. Қалай? Білмеймін, түндерікті әйтеуір түн қалай батады, құптан қалай өтеді, басталады дейді жаңағы нәрсе. Қыбыр-жыбыр. Қыбыр-жыбыр. Не басталады десем, жаңағы кухняда өзімен өзі жаңағы бай судың дауысы, болмаса жаңағы біреулердің тықылықтап жүргені, болмаса жаңағы туалетте кіріп судың аққаны, әжетханаларынан су ағып, кейбір кезде өзінен өзі, ешкім кірмесе де. Бірақ енді бұлар жаңа залда отырған кезде естіп отырады ғой енді. Тыныш үйде біреу жүрген сияқты. Біз ешкім жоқ. Былай, ей, кім деп жаңа асханаға кірсе ешкім жоқ. Туалетке кіріп қарайды, ешкім жоқ. Сөйтіп түсінбейді. Сөйтіп маған да қызық болды. Сөйтіп айттым, мен жігіттер оны давай барып көрейік. Қашан уақыттарың болады? Бір күн жаңа түнделетіп отырып, жаңа көрейік, қарайық.
Шын ма, шын емес пе? Енді ондай нәрсені тек қана жаңағы телевизорлардан көреміз. Ойбай, полтергейст деп атады. Сондай нәрсе ма деп жаңағы келдік бір күн үйіне. Сөйтіп біз тек Алладан қорқуымыз керек дедім. Сөйтіп жаңағы айтыр, сөйтіп жүріп, айналамдағы достарымызбен айтыр, медреселерге барып жүріп, сүрелерімізді көбейтіп, жүрген жерімізде айтыр, аятул курсымызды оқып, сөйтіп жүрдік, намазға жығылдық. Ол үй сөйтіп күнделікті үйде азан айтылатын болды. Сөйтіп жаңа квартираға барған сайын айтыр, сол жаңа пәтерлерде азанымызды айтамыз, намазымызды оқимыз, сүрелерімізді оқып жүреміз. Ондай нәрсе таптаза болды. Таптаза болды. Қазіргі менің сол қатты көп пайдаланатын аятул курсын 7 рет оқып шығам. Болды, қазір тастап оқып. Е? Өзім үйімде, жаңа досымның үйін тазартып кетейін. Қай жерде аятул курс оқиды? Сол жерге ешбір жын да жаман нәрсе де жоламайды. Жоламайды. Ішің пісқан жай тұста, дайын тұрмын айтысқа. О, краннан да су ақты, ағат дебем қай тұста. Көңіл күйің жоқ кезде Құран оқып кайф ұста. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Әй, бір көңіл күйі көтерілді. Мінекі құрметті ағайын, кәнді көңіл күйім көтеріліп қалды. Имамның айтқан сіздер естіңіздер ғой, бір әдем айтты. Негізі аса қатты қайғыру болмайды екен. Баяғыда Мұхамеджан Тазабек деген менің бастығым бір айтқан еді. Егер де көкпарға кіре қалсаң, мініп тайға басыңа әкелмейді, сынықпайды. Екеуміз жайран қағып отырайық, қыз айттырып алғандай 40 қойға. Айтпес ешкім көңіліңді көтермейді, ел қатарында жүрмесең күліп тойда. Бір атым Насыбайға өкпелесең, бір атым мінгізетін жігіт қайда деп. Шындығында қайғыра берсек, жалғыз қалдым деп мұңая берсең, түбіне түсіп кетеді екенсің ғой. Негізі адам ешқашан жалғыз қалмайды екен. Қай кезде де ол Алла Тағала онымен бірге. Сондықтан соны білсек, Аллаға құлшылық қылсақ ешкімнен қорықпау керек. Қазақтан қорыққанға қос көрінеді деген сол, өзіміз қорқып, өз көзімізге неше түрлі нәрсе елестеп, өзіміз қорқытып жүреді екенбіз ғой. Ал енді одан арылу үшін дұға жасап, Құран оқып дем салу керек та адам өз-өзіне. Ал оны қалай істейміз? Жаңа имамнан сұрап білдім. Қазір оны сіздерге үйретеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Үйретемін қазір. Кеттік. Дем салудың әдебімен реті. Бірінші, шипаны бір Алланың беретіндігіне, ал аяттардың тек себеп қана екендігін жүрекке бекіту керек. Екінші, оң алақанды ауырып тұрған жерге қойып, Фатиха сүресін 7 рет оқиды. Үшінші, Ихлас сүресін 3 рет оқиды. Төртінші, Фалақ сүресін 3 рет оқиды. Бесінші, Нас сүресін 3 рет оқиды. Келді. Жаман шаршадым. Не болды тұр? Мәселен жөнделді ма? Жөнделді, қойтып үйді. Тұр, шешіп жатсың, қызықсың ба? Қой. Шешіп жатсың. Қатыр деген тұр, жүн досым. Әл, дайындалдың ба? Дайындалдық қой. Неге жатарда дұға айтып жатып көрек екен сендер. Тұр. Мен саған дұға дайындап қойдым, ше? Не дұға? Бауырым, керек дұға міне. Қарасайшы, жатарда айтатын дұға. Жатарда айтатын дұға қой. Жай мен имамдардан неден сұрадым ғой, сендердің үйдің ішімен бір түрлі екен. Мен жаңа кішкене не қылып, дем салып, тазалап, Құран оқып не істеп қойдым мен. Енді жақсы болатын шығар алған себебі. Сен бірақ енді бәрібір өзің жатарда дұға оқып жатпасаң, өзің қорғанбасаң ешкім қорғамайды сен. Бұл қалада саған менің, сенің маған жаның ашамаса ешкім жаны ашпайды бауырым. Дұрыс нәрсе отырмын. Уа Аллах тағала, сенің атыңмен көз жұмып, сенің атыңмен қайта тірілемін. Иә бауырым, шынымен жақсы дұға екен. Рахмет саған бауырым. Қой енді ондай болса мен ұйықтайын, қатты шаршап тұрмын. Қайырсын. Сонымен құрметті көрермендер, ұйықтар алдында қандай дұға айту керек? Жалпы қорыққан кезде немесе үрейленген кезде Аллаға қалай жалбарыну керек екендігі туралы бұл бағдарламада толыққанды білдік. Ең бастысы енді тек қана Алла Тағаланы жиі еске алып, осы дұғаларды айтып жүруді ұмытпасақ болғаны. Тірлікте кімнің баға шайқалмайды, дұға қыл жаныңа жас қайтарнайды. Сұрамай керегіңді берген Алла, сұрасаң қолыңды бос қайтармайды. Алланың бұйырғанын орындасаңыз, өзіңіздің қалағаныңыз орындалады. Сырым сөйтті, өзіш. Айтпақшы, сіздермен бірге болған Сырым Стори бағдарламасы асыл арна қосулы болсын. Сырым сөйтті, өзіш.